Армысыздар, құрмет көрермендер, бизнес арна эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан бастайық. Sony YouTube арнасында болашақтағы ойын-сауық технологияларының көрінісін таныстырып, PlayStation контроллерінің футуристік концепциясын көрсетті. Sony-дің шығармашылық ойын-сауық көрінісі атты бейнероликте компания үш өлшемді графиканы жасаумен ойын контроллерінің үстінде қалқып тұрған экранды сипаттайды. Бейнероликте Sony компаниясының қолданыстағы өнімдеріне қатысы жоқ бірнеше инновациялық құрылғылар көрсетілген. Ең қызық элемент – ауада қалқып тұрған экранға қосылған контроллер. Бұл экран не магниттік левитациямен қолдау көрсетілетін физикалық құрылғы, не контроллер. Роллердің жасап шығарған проекциясы болуы мүмкін. Sony компаниясы 10 жылдан кейін, яғни 2034 жылы физикалық және виртуалды шындық тығыз байланыста болатын болжай. Мүмкін сол уақытта PlayStation 7 немесе Nintendo Switch-ке ұқсас гибридтік консольдер жарық көреді. Бейжің авиация мен ғарыш университетінің жанындағы Ханчжоу инновациялық институтының мамандары Тянмушан атты сутегі отынымен ұшатын дронды көпшілік назарына ұсынды. Ұшу құралы сынақ кезінде 1,5 сағат ішінде 100 километр ұшу өтті. Дрон корпусы жеңіл және берік көміртекті талшықтан жасалған. Есесіне оның салмағы небәрі 19 килограммды құрайды. Онымен бірге жаңа аппарат 6 килограммға дейінгі жүктерді тасымалдауға қауқарлы. Тянмушан дроны қуат көзі ретінде энергия тығыздығы бойынша кәдімгі литий батареяларынан 5-6 есе асатын сутегі жүйесін қолданады. Сондай-ақ дрон қозғалтқыштар кенеттен бұзылған жағдайда қондырғының қауіпсіздігін қамтамасыз ететін парашютпен жабдықталған. Мамандардың сөзінше дрон төмен температураға да төзімді. Бұл оны ауа райының экстремалды аймақтарында мұнай мен газды барлау, электрмен жабдықтау желілерін тексеру, авариялық құтқару жұмыстары, ормандарды қорғау және су шаруашылығын бақылау үшін пайдалануға мүмкіндік береді. Ақш өкілдер палатасы елде қытайлық DJI компаниясының дрондарын сатуға тыйым салуды көздейтін заң жобасын қабылдады. Егер бұл құжат сенаттан өтіп, президент қол қоятын болса, бұл өндірушінің құрылғыларын ақшта сату заңсыз болады. Қазір уақытта DJI әлемдік дрондар нарығының 70%-ына ие. Бұл америкалық заң шығарушыларды алаңдатады. Олар қытайлық билік DJI дрондары жинайтын мәліметтерге қол жеткізу мүмкін деп қорқады. Себебі компания акцияларының 6% қытайлық мемлекеттік мекемелерге тиесілі. Сондай-ақ DJI-дің әрі қарай дамуы Қытай экономикасын нығайтады деген пікір бар. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі әзір осындай болды. Келесі эфирде кездескенше.